Сәлеметсіздер ме оқушылар, сіздер ме Заңғарағай. Бүгінгі видеомызда математика Атамұра баспасы 6 сынып 2-ші бөлімдегі бірнеше сандардың арифметикалық ортасын табу тақырыбындағы 1191-1217 есептерін шығару жолдарын көрсететін боламын. Әрине, барлығын шығаруға қолым уақытым жетпейді, тақ нөмірлі есептерді көрсетемін. Тақ нөмірлі есептерді түсініп алып, жұп нөмірлі есептерді өздеріңіз шығарсаңыздар, жақсы жаттығасыздар деп ойлаймын. Видеомызды бастамыз бұрын менің Instagram парақшама жазылып кетулеріңізді сұраймын. Сол жақта пайдалы ақпараттармен бөлісіп, немесе жалпы сұрақтарыңызды сол жақта қойып, менімен сол жақта сөйлесе аласыздар. Сұрақтарыңызды осы жаққа қойсаңыздар болады, немесе төмендегі сілтеме бойынша, немесе Заңғарағай деп жазсаңыздар болды. Жалпы бүгінгі тақырыбымыздың ережесі былай. Бірнеше санның арифметикалық ортасы дегеніміз сол сандардың қосындысын қосылғыштар санына бөлгенде шығатын бөлінуін айтады. Орташа жылдамдықта соған келеді негізі барлық жүрген жолды. Барлық жүрген жолға кеткен уақытта бөлеміз. Қазір мысалдармен сіздерге түсіндіріп беретін боламын. Тақ нөмірлерін көрсетемін, балалар естеріңізде болса, тақ нөмірлерін. Жұп нөмірлерден қандай да сұрақтар болатын болса, менің немен жаза берсеңіздер болады. Инстаграмыма немесе WhatsApp-қа. Жоқ, Инстаграмға жазыңдаршы, балалар. 1191. Қараңыздар, сандардың арифметикалық ортасын табыңыздар. Мынандай сандар берілген. 5, 7, сосын 10. Одан кейін 18. Мінекей, осы сандардың арифметикалық ортасын табуымыз керек. Енді біз осы сандардың барлығын қосамыз. 5 қосылған 7, қосылған 10, қосылған 18 деп. И бөлеміз. Бөлеміз осы сандар қанша, сонша. 1, 2, 3, 4 санды қостық қой, сондықтан оны 4-ке бөлеміз балалар. Мінекей, 5-ке 7 қосса 12, 12-ке 10-ды қосса 22, 22-ке 18-ді қосса 40. Ал 40-ты 4-ке бөлетін болсаңыздар 10. Мінекей, арифметика орта деген сол, барлығын қосасыздар, қанша санды қостыңыздар, соған бөлесіздер, бітті, жауабы шығады. Келесі мысалы екіншісі. 14, 18, 17, 23 санын бөлеміз, тағы да 4 сан екен. Тағы да 4 сан екен, 4-ке бөлуіміз керек. Сонда бізде 17-ге 23 қосса 40, 40-ға 18 қосса 58, 58-ге 14-ті қосса 72. Ал 72-ін 4-ке бөлетін болсақ 18 шығады. Мінекей болды. Бұл жерде қарап отырсаңыздар, барлығы 4-4 үштіктен ғана екен. Ал 4-ші есепте ғана 5-еу. Мына жерде барлығын қосасыздар да 5-ке бөлесіздер. Мына жерде 4-ке бөлесіздер барлығын қосып. Мына жерде барлығын қосып 4-ке бөлесіздер. Барлығын қосып 4-ке бөлесіздер. Мінекей 1191 осылай. Келесі кезекте 1193. 1193. Ұшақ 480 км/сағат жылдамдықпен 480 км/сағат жылдамдықпен 480 км/сағат жылдамдықпен 1,5 сағат. Осындай жылдамдықпен қанша уақыт дейді? 1,5 сағат дейді. V1 480 болса, T1 1,5 сағат жүрген екен. Ал 600 км/сағат жылдамдықпен, 600 км/сағат жылдамдықпен 0,3 сағат ұшты дейді. T2 0,3 сағат. Ұшақтың орташа жылдамдығын табыңыздар. Жаңа тақырыбымыздың басында, видеоның басында айттым. Орташа жылдамдықты табу үшін, орташа жылдамдықты табу үшін барлық жаңағы жүрілген жолды, барлық жүрілген жалпы деп қойын, жалпы жүрілген жолды жалпы кеткен уақытқа бөлеміз. Жалпы кеткен уақытқа. Сонымен бізде жалпы жүрілген жолды табу үшін тауып алайық S1-ді. Яғни бірінші S1, V1, T1 формуласы арқылы 480 км/сағат жылдамдықпен 1,5 сағат жүрді ғой. 480-ді 1,5-ға көбейтесіздер. Мінекей. 480 көбейту 1,5, бізде болады 720. Яғни 720 км жүрді. Одан кейін тағы да 600 км/сағат жылдамдықпен V2-ні T2-ге көбейтесіздер. 600 км/сағат жылдамдықпен 0,3 сағат жүрді. 600-ді көбейтесіздер 0,3-ке, болады 180. Мінекей. Сонда S1, S2 барлық жүрген жолды табайық та енді. S жалпы кеткен, жалпы жүрілген жолды 720-ға қосастыр 180-ді. Сонда бізде 900 болады. 900 км. Барлық жүрілген жолымыз 900 км. Енді тең жаңағы V орташа, барлық жүрілген жол жалпы 900 км. Барлық кеткен уақыт қанша? 1,5 сағат жүрді.
bir jarım saat çürdü. Odan kiyin 1.3 saat çürdü. Oy 0.3. Şimdi 1.5'ke 0.3 kosasızlar. 900 bölüngen 1.8 boladı. 900'de bölümüz 1.8'ge 500. Yani ortaşa jıldamdığı 500 kilometr saat deyip aytasızlar. Boldı. Başka ışkanda kıyındı yok. Келес кезекте номер 1195. 1195. Тек так номерлерді көрсетемін ғой балалар. Жұп номерлерін солай өздеріңіз шығарып жаттығасыздар. Кестедегі бос орындар толтырыңдар. Бірінші сан, екінші сан, үшінші берілген сандардың арифметикалық ортасы дейді. Қараңыздар. Бірінші сан 86. Бірінші сан 86. Екінші сан белгісіз. Үшінші сан 90. Бірақ осылардың арифметикалық ортасы 80-ге тең екен. Осылардың арифметикалық ортасы 80-ге тең. Арифметикалық орта дегеніміз не? Осы 3 санды қосып, мына белгісіз санды давайте x деп қояйық. Белгісіз санды x деп қояйық. Осы 3 санды қосып, олар қанша? 3-еу болса, сол 3-ке бөлген кезде шыққан санды 80 деп тұр. Осын тап x-ті табайық. Мына бөлініп тұрған 3 80-ге көбейтіліп кетеді ар жаққа. 90-ға 86-ны қосамыз, 176 болады. 176 қосылған x. 176 қосылған x 83-ке өтетін болсақ 240. X тең 240-тан 176-ны азайтасыздар 64. Біздің x-іміз значит мына жерде 64 деген сөз. Мінекей. Қалғандарында осылай шығарасыздар. Мына жақта 3-ші сан x болып тұр. Тура жаңа мен теңде болған сияқты осы шығарасыздар. Мына 54.3-ті 3-ке көбейтесіздер. Мына екеуін бір-біріне қосасыздар. Сосын барып мынадан азайтасыздар. Ал берілген санның арифметик ортасы мына жерде опаңа енді 3-еуін қосасыздар. 2.3'ten 2, 1.4'ten 3, потом 3.12'den 1. 3'ün қосып, 3'ке бөлетін болсақ, шығатын санды табайық. Мына 3'ün қосайық бірінші. 2'ге 1'ді қосайық, бүтін бөліктерін қосайық. 3, 3'ке 3'ті қосайық, 6. Сосын бар, 3, 4, 12 сандарын ортақ бөлімі 12. 12'ні 3'ке бөлетін болсақ, 4, 4'ке 2'ні өйтетін болсақ, 8. 12'ні 4'ке бөлетін болсақ, 3, 3'ке 3'ке 9. 12'ni 12'ye bölgen bolsaq 1, 1'ge 1'de bölgetsek 1. Sonda alımında 6.12'den 18. 6.12'den 18 bölümünde 3. 6.12'den 18 degende jağağa 12 men 18'i qısqartaq. 6'a bölgetin bolsaq 2, mına 3 bolat. 6.12'den 3, onun bölümünde 3 bar. 6.2'den 3 дегенді айналдырайық. 6.2'ге 12, 12'ге 3'ті қосатын болса 15. Ал бөлінген 3 дегенді көбейту 3'ten 1 деп жазамыз. 15-3'ке қысартатын болсақ 5, 5 бөлінген 2. Яғни 2.5. Арифметикалық ортасы 2.5. 2.2'ден 1 деп жазып қойсақ болады. Мінекей балалар, түсінікті болып жатыр ма? Комментарияға жазып қойсаңыздар. Қайсысы түсінікті, қайсысы түсініксіз? 1197 енді. Так, өзіңнің 4 қарасыңның ұзындығын өлшеп, бір қарасыңның орташа ұзындығын тап дейді. А, 4 қадам жаса дейді. 1, 2, 3, 4 қадам жаса. 4 қадам жаса. И осыны өлше дейді. Қанша болды? Қанша метрге жүрдің? И соны 4-ке бөл дейді. Жасап көріңіздер өздеріңіз, үйлеріңізде. Өзіңнің 20 қадамыңды ұзындығын өлшеп, бір қарым, я, мына жерде S-ті 4-ке бөлесіздер ғой. S-ті 4-ке бөлесіздер. Ал екіншісінде 20 қадам жасайсыздар. 1 2 3 4 5 6 7 20 қадам жасайсыздар. И S-ті өлшейсіздер. Қанша метр жүрдіңіздер? Сол метрді 20-ға бөлетін болсаңыздар, бір қарыстарыңыздың, яғни бір қадамдарыңыздың орташа жаңа ұзындығы шығады. Келесі бетке өтпес бұрын лайк басып, комментарий жазып, сұрақтарыңызды қойып кетсеңіздер, видеоға қолдау көрсетсеңіздер күшті болатын еді. Келесі 1199. Арифметикалық ортасын табыңыздар дейді. 1199. Яғни бірінші берілген сан 10.1, екінші берілген сан 9.4, үшінші берілген сан 9.9. Осы сандардың арифметикалық ортасын табыңыз дейді. Осы үшеуін қосасыздар дағыны 3-ке бөлесіздер. Сонда арифметикалық орта шығады. 10.1-ге 9.9 қосса 20 болмайды ма? Ал 20-ға 9.4 қосса 29.4. 29.4-ті 3-ке бөліп көрейік.
29.4 бөлінген 3 9.8. 9.8 шықты. Мінекі тағы сіздерде қиын болуы мүмкін, а, балалар. Үшіншісін көрейік мысалы. Біріншісі и үшіншісі. 20-дан 9 0.165 3-і бәрінде 3 ма? Бұл жерде де 3 екен, 3-ке бөлеміз. Ондық бөлшек айналдырғанымыз дұрыс қой, 20-дан 9 100-ге айналдырайық, 100-ге айналдырайық, 20-ны 5-ке көбейтсе 100 шығады, 9-ды 5-ке көбейтсе 100 шығады. Сонда 100-ден 45 мынау 0.165 ондық бөлшек болып дайын тұр. Ал мында бөлімді 2-ге көбейтеміз, 10-нан 4 деген сөз. Мынақта 2. Сонда 100-ді 0.100-ден 45 болды. Мынау 0.100-ден 65 болды. Мынау 0.4 болды. Бәрін 2-ге бөлейін деп отырық. 0.4 қосылған 0.165 қосылған 0.100-ден 45. 1.5 бөлінген 2. Осыны 2-ге бөлейік. 0.100-ден 75. Мінекі 1199 осылай. Бәрін қосасыздар, қанша соншаға бөлесіздер болды. Келесі 1201. 1201. Алма егілген 3 бақтың әрқайсының ауданы 12 гектар дейді. Алма егілген 3 бақтың әрқайсысы 12 әрқайсының ауданы 3 бақ, мында бір 3 бақ. Бәрі 12 гектардан екен. Бірінші бақтан 1290 барлығы 12 гектар жарайды. 12 гектар жазып қояйық. 12 гектар, 12 гектар, 12 гектар. Бірінші бақтан дейді 1029.6 центнер. Екінші бақтан 918 центнер. Үшінші бақтан 1166.4 центнер алма жинады. Алма бақтарының алынған орташа өнім неше центнер? Алма бақтарынан алынған орташа өнім неше центнер? Үшеуін қосып үшке білмейміз бе енді? Қосамыз үшеуін. Бәрін қосамыз. И шыққан санды үшке бөлеміз. 1029.6-ны қосатын болсам 918-ге, оннан қосатын 1166.4 бөлінген 3. Тойтыңыздыр. 1029.6 қосылған 918 қосылған 1166.4 бөлінген 3. 1038 дейді. 1038 шықты. Яғни алма бақтарын алынған орташа өнім 1038 центнерден болады. Келесі кезекте 1203. 1203 сіздерге енді логикалық тапсырма бұрын. Логикалық тапсырма болғандықтан сіздерге берілмейді. Өздеріңіз ойланып шығарып көрсеңіздер болады. Немесе мен Инстаграмға жазсаңыздар болады егер де сұрақ болып атса. Так, келесі бетке өтейік. 1205. Нөмірі 1205. Нөмірі 1205-ші тапсырма. Так, пойыз екі қала арасындағы қашықтықтың бірінші жартысын 72.5. Екі қала ара қашықтықтың дейді. Давайте мынау А қаласы болсын, мынау бізде Б қаласы болсын. Пойыз екі қала арасындағы қашықтықтың бірінші жартысын 72.175 км жылдамдықпен жүрді. Яғни V1 алғашқы жылдамдығы 72.175 км/сағат. Осы жылдамдықпен 2.4 T1 2.4 сағат жүрді. Ал екінші жартысын 3.4 3.6 км T2 екінші жартысын 3.6 сағат жүрді дейді. Пойыздың орташа жылдамдығын табыңдар дейді. V орт деп қояйық. V тең орт. V орт. Так. Пойыз екі қала арасында қашықтықтың бірінші жартысын 72.175 км ал 2.4 сағат жүрді, ал екінші жартысын 3.4 сағат жүрді. Я, мына екеуін тең деп аламыз бұл жерде. Мынау бірінші жартысы бар ғой, S. Сосын мынау екіншісі. Осы екеуі бір-біріне тең болсын. Сосын барып сол біздің V орташа жылдам табу үшін не істеу керек екенсіздер білесіздер. Жалпы жүрілген жолды жалпы кеткен уақытқа бөлу керекпіз. Біз сол жүрілген жол керек болып тұр ғой, барлығы осы А-дан Б-ға дейін қанша екендігін табу үшін бізге S-ті табу керек.
Ал S-тің бірінші S-і екінші S-ке тең болғандықтан, мына екеуін көбейту арқылы бірінші S-ті тауып алайын. Яғни S тең VT формуласын қолданып 72/75-ті 2/4-ке көбейтуіміз керек. 72/75 көбейтілген 2/4. 174/6. 174 километр. И екіншісі де соған тең болғандықтан, жалпысын табу үшін 2-ке көбейте салайын, осы 174/6-ны 2-ке көбейте салайын. Сол кезде бізде 349,2 километрді жалпысы Ж деп қояйын. Міне, енді болды, уақыт белгілі, V орташа жылдамдықты табу үшін сіздер. Жалпы бізде кетті 349,2 километр жалпы. Енді уақыт бірінші жартысы 2/4 сағат, екінші жартысы 3/6 сағат. 2/4-ке 3/6 қосатын болса, бізде 6, яғни 349,2-ні 6-ға бөлу керек. Бөлу керек 6-ға 58,2 километр сағат. Мінекі 1205 осылай. Келесі 1207. Бөлшектерді қысқартыңдар дейді. Бұл да енді тақырыпқа қатты сәйкес келмей тұр. Біріншісі, мысалы, 3a-15 бөлінген 3. Мынау алымынан жақшаның сыртына 3-ті шығарамыз. Яғни, яқта а қалады, 15 деген 5 пен 3-тің көбейтіндісі ғой, 5 қалады. Мынау 3. Сонда 3 пен 3 қысқарады да, a-5 қалады. Дәл қазір мен бөлшекті қысқарттым. Мысалы, үшіншісіне қараңыздар. 10-6a бөлінген 3a-5. 3a-5. Мына 10-6a деген 10 деген 5 пен 2-нің көбейтіндісі, 6 деген 3 пен 2-нің көбейтіндісі ғой. Иә. Сондықтан осы 2 деген санды жақшаның алдына шығарамыз. 2, міне 2 деген санды жақшаның алдына шығарамыз. Яғни 2 жақшаның алдына кетті. 5-3a. Мынақта 3a-5. Мына 5-3a-ның екінің орнын ауыстырсақ болады. Чтобы қысқарту үшін 5-3a-ны 3a-5 деп. Енді орталары қосу болған кезде қосындылардың айырмасы мәні өзгермейтін еді. Бірақ азайту болғаннан кейін өзгереді, сон минус таңбасын алдына шығарасыздар, минус таңбасын алдына қоясыздар. Егер аяқта қосу болса, плюс таңбасы тұрса, ештеңе өзгертпей орындан ауыстыруға болатын еді. Азайту болғаннан кейін алдына минус шығарасыздар. 3a-5 пен 3a-5 қысқарады да, -2 жауабы қалады. Мінекей қысқарту осылай орындалады. Келесі 1209. Келесі 1209. Так, бұл жерде есепті теңдеу құру арқылы шығарыңдар дейді. 3 санның арифметикалық ортасы 4.7-ге тең. Қандай да бір 3 сан берілген, осының арифметикалық 4.7. Бірінші санынан екінші сан 0.3-ке кем. Давайте. Бірінші сан А болсын, екінші сан Б болсын, үшінші сан С болсын. Осы 3 санның қосындысы, арифметикалық ортасы дегенім ғой. 3-ін қосып 2-ге бөлсек, шығады дейді 4.7. Шығады дейді 4.7. Бірінші саннан екінші сан 0.3-ке кем дейді. Бірінші сан А ғой, екінші сан Б. Бірінші сан екінші сан 0.3-ке кем болатын болса, А-ға 0.3 қосу керек, чтобы Б болу үшін. Ал үшінші сан бірінші саннан екінші сан 0.3-ке кем. Ой, керісінше. Бірінші саннан екінші сан кем болып тұр ғой, Б кем болып тұр ғой. Соған 0.3 қосамыз. Мінекей. Ал үшінші сан 1.2 есе артық. Екінші сан 0.3-ке кем. Ал үшінші сан 1.2 есе артық. Демек, С тең болады, яғни бірінші саннан екінші сан 0.3-ке кем. Ал үшінші сан 1.2 есе артық. Мына 1.2-ні А-ға көбейтеміз. Мінекей, С дегеніміз 1.2 А. Иә, бірінші сан, екінші сан, бірінші саннан екінші сан 0.3-ке кем. Мына біздегі Б саны кем болғандықтан 0.3 қосамыз, чтобы А-ға тең болу үшін. Ал үшінші сан деп тұр, мына үшін тағы да А мен жұмыс істеп отырық, бірінші санмен жұмыс істеп отырық. Сол бірінші саннан 1.2 есе артық дейді, соған 1.2 көбейтеміз. Мына теңдеу осы жерде түсініп алу керек сіздерге. Түсінбесеңіздер кітаптан берілген тағы да оқып осы жерді түсініп алыңыздар. Яғни неше еді? 0.3 е? Мінекей. Енді орын орнына қою керек. Бірінші мына теңдеуді алайық. Мына теңдеуді көріп тұрсыздар ғой.
2 бөлініп тұр, көбейтіп жібереміз. А қосылған Б қосылған С тең болады 4.7 көбейтілген 2. Бізде 9.4 болады, 8 9.4. А қосылған Б қосылған С. Енді С-ның орнына 1.2 А-ны қоямын. С 1.2 А-ға тең ғой. Сонда А Б С-ның орнына 1.2 А-ны қойдым. 1.2 A'a 1 A'ı qossa 1-ge 1.2 2.2 A qosılğan B teng 9.4 boladı. Sosın barıp A'nın ornına B plus 0.3-ni qoyuğa bolat nemese B-ni tabuğa bolat mana jerden. Mana tengliğden B-ni tabatın bolsañızlar na plus 0.3 minus 0.3 bolıp baradı qoy. A minus 0.3 bolıp. Endi so B-nın ornına mana jerdegi B-nın ornına 2.2 A B'nin oranına A minus 0.3'ni koya salasızlar. Teng 9.4. Sonra 2.2 A'a A'ı qossaŋızlar 3.2 A boladı. 9.4'ke 0.3'ni qossa 9.7 boladı. Mineki. 9.7'ni bölemiz endi 3.2'ge. A bu yerde nege 2'ge böldük? Arifmetika ortası degenimiz mana yerde 3'ke bölemiz qo, eng basında 3'ke bölemiz. 4.7 mana yerda 3ga ko'paytiramiz, значит. 4.7 ni 3ga ko'paytiramiz, 3ga ko'paytiramiz, 3ga ko'paytiramiz. 4.7 ko'paytilgan 3 14.1. 14.1, 14.1, 14.1 va 14.1 mana yerda-da, ya. 14.1 ga now 0.3 qo'shiladi. Sonda 14.4 bo'ladi. 14.4. Sonda A teng 14.4-ni bölümüz 3.2'ye. 4.5. A'nın mene bizde 4.5 boladı. A'nın mene 4.5 boladı. Boldı. B'nı tabalamız. B'nı tabu için A'nın oranına 4.5 azaytılığa 0.3. Sonra 4.2 boladı. C'nı tabatın bolsaq 1.2 A. Yani 1.2 köbetilgen 4.5 boladı. Oğan 1.2 köbetse kança 5.4. Bizge ne dedi? Birinci sanda tabıñdar dedi. Birinci san bizde A tuğun. Oy, ana B-men san tabıdıñ kajetti joq eken qoy. Mına jerdegi A-nıñ orınına 4.5-ti qoyasızlar. Yani birinci san 4.5 qoy bizde. Boldı osılay. Tak, 1209-ni körsettim. Endi 1211-ci esep. Jaqsı. Mına zoom istemey qaldı. Bılay jaza berin. Bılay jaza berek. Qaysına geldik? 1211-ge geldik. 1211. Mana jerde qalam endi kişkende bolup körinet, jiñişke bolup. Jalpı 3 saat jürgen eken, jalpı 3 saat jürgen. Sonıñ 1-nji saatında 1-nji saatında 54 kilometr jürgen. 54 kilometr. Tak. 54 kilometr jürdi. 2-nji saatta odan 1,5 esе artıq jürdi. Tağı da kelesi birinci saatinde, ikinci saatinde, yani odan 1,5 esе artıq jürdi deydi. Endi 54-ke 1,5-ni köbetpeymiz be? Ya, 54 köbetilgen 1.5 bizde boladı 81. Yani 81 kilometr jürgen. Sol üç, maşine 3-ci saatta, ikinci saatta jürgen joldun 0.8-ni jürdi deydi. Tağı da kelesi 1 saatta, mına 81-din deydi kança? 0.8'in deydi. 0.8'in. 81'de 0.8'i köbeytemiz. 64.8 deydi. 81 köbeyti 0.8. Şimdi de 64.8. 64.8 kilometr. Mineki, biz jalpı tavu aldık. Now, 3 saat jürdi qoy. 1-ci 54 kilometr jürgen 1-ci saatta. 2-ci saatta 81 kilometr jürgen. 3-ci saatta 64.8 kilometr jürgen deydi. Maşinenin ortaşa jıldamdığın saatı neşe kilometr? Yani ortaşa jıldamdığın tabu formasını sizler bilesizler. Jalpı jürgen jol. Nan bärin qosamız. 54, 81, 64.8. Jalpı ketken uaqıt 3 saat. 64.8 qosılğan 81, qosılğan 54 bizde boladı 199.8. Onu bölütün bolsaq 3-ke. 66.6 kilometr saat. Neki ortaşa jıldamdığı osı boladı. Tak, kelesi bitki ötik. 1213 tağı da logikalık tapsırma bu sizlerge kelmeydi.
Қандай да сұрақтарыңыз болса, маған жаза берсеңіздер болады. Келесі мен 1215-ке көшейін. 1215. Так, оқушылар, жалпы түсінікті болып жатыр ма тақырып, есеп? Сол бойынша комментарийға жазып, лайк басып, каналға жазылыңыздаршы, балалар, каналға подписка. Дәл қазір кім көріп, кім көріп отыр? Мені дәл қазір кім көріп отыр? Подписка жасайық деп комментарийға жазсаңыздар күшті болады. Кәдімгідей мені қуантып қоясыздар. Подписка жасайық деп. Комментарий жазсаңыздар дәл қазір соңына дейін көріп отқандарыңызды түсінетін боламын. Так, енді өткені көп алғышылар подписка жасамай көреді екен видеоны. Есепті теңдеу құру алқыр шығарындар дейді. Автобуста орта жастары 24 жас бірнеше жолаушы бар. Орта жаста 24. Орташа жасы 24 екен, уже ортасы 24 жас. Аха, автобусқа жастарының қосындысы 69 жас 2 жолаушы мінгенде дейді. Автобусқа жастарының қосындысы 69 жас болатын 2 жолаушы мінгенде дейді. Яғни бірінші жолаушы X, екінші жолаушы Y жаста. Бірінші жолаушы X жаста, екінші жолаушы Y жаста, бірақ осы екеуін қосқан кезде 69 шығады, жастарын қосқан кезде 69 шығады, ол түсінікті. Ондағы жолаушылардың орташа жастары 25 жас болады дейді. Аха, жақсы, басында 24 тұғын, басында 24 тұғын жаңағы орташа жастары. Міне, мынау қандай да бір Z деп қояқ, басында бізде адамдар саны Z болсын. Соған тағы да 2 адам кірген кезде, жо, тағы да 69 жас. 69 жас кірген кезде оның адамдарының саны тағы да 2 кірді ғой. Орташа жасы 24. Неге Z деп белгілеп отырмын? 24 тұғын ежерде. Ау 24. Басында орташа жастары бізде 24 жас болатын. Басында орташа жастары 24 болатын. Қаланың өзі қайда? Басында 24 жас болатын. Тағы да 69 жас қосылып кірді оларға. Жоқ, бұны былай шығармайды. Бұны былай шығармайды. Так, ондағы жолаушылардың орташа жасы 25 жас болды. Алғашқыда автобуста неше жолаушы болды? Алғашқыда автобус. Соны X деп белгілейміз ғой. Соны X деп белгілейміз. Мынаны X, Y деп белгілемейміз. Так, өшірейін мынаны. Былай жасайық. Былай жасайық. Теңдеу құру алғы шығар деді ғой ақыры бізге. Мінекей. Так, орташа жаста 24 жолаушы бар болды автобуста міне. Так, 24. Қаншаға бөлетіміз білмейміз. Қанша не? Қанша автобуста қанша адам екен білмейміз. Әйтеуір ол 24 жас. Сондықтан X барлық жолаушының жастарының қосындысы соны Y-ге, яғни санына бөлетін болсақ 24 шығады екен. Міне, осылай бірінші теңдеуіміз осылай болады. Екінші теңдеуіміз тағы да 64 жас қосылады оларға и 2 кісі кіреді. Міне, 2 кісі кіреді. Сонда 25 жас болады орташа жастар. Міне, осы теңдеуді шығарамыз. Мінекей. Бірінші теңдеуден X-ті табатын болсақ, X-іміз мынау Y 24-ке көбейтеді ғой. 24 Y болады. И соны яққа Y-ті барып қоямыз мынаяқта. Мынау Y плюс 2 25-ке көбейтіледі. X плюс 64 25-ке Y плюс 2 барып көбейтіледі. X плюс 64 25 Y-тің орнына 24 Y-тің орнына, X-тің орнына жақшын ашайық онда, жақшын ашайық. Так, бұлай сек, X-тің орнына, на X-тің орнына қояйық бірден 24 Y-ті. 24 Y қосылған 64, 25 Y болды мұна жерде, и 25-ке 2-ні қосса 27. Көбейтсе 50, көбейтеміз, қоспаймыз, көбейтеміз. 50. Сонда 25-тен 24-ті азайтатын болса Y, 64-тен 50-ті азайтатын болса 14. Y-тің мәні 14. Барамында мына жердегі 24-ке Y-ті көбейтеміз. Y-тің орнына біз 14-ті қоямыз. 24-ті 14-ке көбейтеміз. 24 көбейтілген 14 бізде болады 336. 336. Мінекей сұрақ. Алғашқыда автобуста неше жолаушы болды? Y 14. 14 қой бізде. Y мынау қой. Жолаушылар саны қой басында. Бәрлігін қосындысы 336, оны сұраған жоқ, сонда да таба салдық, бірақ жолаушылардың саны Y 14 болды. Мінекей басқа ешқандай қиындығы жоқ. Так, енді келесі тақ нөмірлі 1217, бірақ 1217-те тақырыпқа сәйкес келмесе де көрсетейін.
1217. Так, есептеңіз дейді, бұл жерде енді 4 азайтылған 1. Мына жерде 3-тен азайтасыздар. 1 бөлінген 2 азайтылған 2-ден 1. Енді бұл жерде мына астынан-астына орындасаңыздар болады. 4 азайтылған 1 бөлінген 3 азайтылған мына 2-ден 2-ден 1-ді азайтасыздар. 2-ден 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 1-ді азайтасыздар. Дұрыс емес жаздым. 2 азайтылған 2-ден 1. 2-нің астында 1 бар деп жазып қоясыздар. Ортақ бөлімі 2 болады. 2-ні 1-ге бөлсе 2. 4. 2-ні 2-ге бөлсе 1. 1. 2-ден 3 болады. Мынау 1-дің астында тұрғаннан кейін, 1-дің астында тұрғаннан кейін 2-ден 3-ті 3-тен 2 деп жазсаңыздар болады. Сонымен бұл 4 азайтылған, енді 3-тен 3-тен 2-ні азайтасыздар. 3 жердегі 3-ім 9, 9-дан 2-ден 7, 3-тен 7 болады. Сонда 4 азайтылған 1-дің астында тұрғаннан кейін орындарын ауыстырып 7-тен 3 деп жазасыздар. 7 жерде 4-ім 28. Бұлай жасай 4-тен 7-тен 3-ті азайтатын болса, бұлай жасайсыздар ғой. 4-ті 3.7-ден 7 деп айтасыздар. Мынаны 7-тен 3 дейсіздер. Сонда 3.7-ден 4 болады. Жауабы осы. Бұл да сіздерге аса қиындық тудырмауы тиіс. Мінекей балалар, бүгінгі видеомыз осы. Лайк басып комментарий жазыңыздар. Келесі жолы қандай есептер шықсын, соны жазыңыздар. Жалпы түсінікті болды ма деген секілді. Сонымен келесі кездескенше сау болыңыздар.